Тәуелсіз елімізбен бірге оның құрдастары да биыл 27 жасқа толып отыр. Кемел келешекке ұмтылған мемлекетімізде олар да алдарына биік мақсат қойып жетістікке жетуде. Солардың бірі Кристина Бекмурзаева. Жас суретшілердің орталығын құрған белсенді жаспен біздің тілшілеріміз тілдесіп қайтты. Кристина Бекмурзаева жастайынан сурет салуға құмар болып өседі. Ол графика мамандығы бойынша білім алды. Колледждегі оқуын сәтті аяқтаған соң мемлекеттік жастар саясатын дамыту қорында алғашқы еңбек жолын бастады. Сол жерде жүріп, оған жас суретшілер орталығын құру ойы келген. Наше поколение. Жастар мемлекеттің болашағы дейді ғой. Сондықтан біз де еліміздің өркендеп өсуіне барымызды салуымыз керек. Өткен тарихымыз бен мәдениетіміз біздің байлығымыз. Құндылықтарымызды бағалай отырып, ертеңгі күнге сеніммен қараймыз. Кристина үнемі ізденіс үстінде, шығармашылығын шыңдау үшін Германияда оқып келген. Сурет салуға қабілетті қыздың өнерге жаны құштар, анимация өнерімен келіп, менеджмент саласына да ден қойды. Сөйтіп өзі сияқты жастардың басын біріктіріп, суретшілер орталығы мен сурет галереясын ашты. Оның ұйымдастырушылық қабілеті жоғары, үнемі барлығын бақылауда ұстайды, өте еңбекқор адам. Кристина жетекшілік ететін орталық Алматыда бірнеше рет сурет көрмесін өткізді. Жас суретшілер өз туындыларымен қаланың сәулеттік келбетін ажарландыруға үлес қосып келеді. Алмас Садуақас, Анастасия Валикжанина, Қанат Қаматаев, Хабар 24, Алматы.